Мемлекет тарапынан көрсетілетін қызмет сапасында мін болмау тез, бірақ кейбір әлеуметтік нысандар бұл тарапты орындай алмай отыр. Әкімдікте өткен жиында мониторинг жұмысының қорытындысы айтылды. Жауапты мамандар білім беру, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар секілді бөлімдерге тиесілі нысандарды тексерді. Бақылау нәтижесінде бірнеше құқық бұзушылық анықталған. Көрейік. Ведомствоаралық комиссия отырысында білім, денсаулық сақтау, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы секілді бірқатар салаға қатысты түйткілді мәселе талқыланды. Оның ішінде нөмірі 20 және 23 орта мектеп лицейлерінде анықталған кемшіліктер тізбектелді. Бұл білім ордалары күрделі жөндеуді қажет етіп тұр. Не работает кнопка вызова сотрудника. Ғимараттардың кіре берісімен ішінде кедергілер бар. Мысалы, қоңырау шалу түймесі жұмыс істемейді. Дәретханаларда мүмкіндігі шектеулі жандарға жағдай жасалмаған. Мәжіліс залында линолеум, орындықтар мен қабырғалар ескірген және едендегі қыш тақтайшалар сынған. Нөмірі 20-шы мектептің асханасы санитарлық ережелерді сақтамаған. Бірінші сыныпқа бала қабылдау мәселесі де күн тәртібінен түскен жоқ. Мектеп басшылары рұқсат етілген межені толық орындамай, орын жоқ деген сылтауды жиі айтады. Ережеге сәйкес ата-ана баласын тұрғылықты мекенжайына жақын білім ордасына тіркейді. Дегенмен таңдау жасау құқығы да берілген. Жалпы 2021-2022 оқу жылдарында бірінші сыныпқа 10 мың баланы қабылдау жоспарланып отыр. Тағы бір биылға қойылған өзгерісі бар. Мысалы, қазір сол аумақта, сол мектептің аумағында тұратын балдарды бірінші алса, 3 баланы. 4-ші 3 плюс 1 деп тұр. 4-ші басқа ата-ананың өтінішімен басқа аумақтан баланы қабылдай алады. Сол қазіргі таңда енді біз 40%-дай қабылдап отырмыз, әлде де 1-ші тамызға дейін қабылдаймыз. Ал азаматтық хал актілерін тіркеу бөлімінің ғимаратында мүмкіндігі шектеулі жандардың жағдайы ескерілмеген, сондай-ақ неке сарайын жалғалған қаншалықты дұрыс. Мы арендуем, да, помещение. Біз 15 кабинетті жалғалып отырмыз, жалпы ауданы 800 шаршы метр. Ғимарат өбесінің ескірген басшыларға айттық, олар алдағы уақытта тиісті жағдайды жасамақ. Сонымен бірге бірнеше техникалық мәселе шешімін күтіп тұр. Қоғамдық отырыста жауапты мамандар құқық бұзушылықтарының орнын толтыруға міндеттеме алды. Облыстық мемлекеттік қызмет істер департаменті тұрғындарға қолайлы жағдай жасау үшін бақылау жұмыстарын жалғастырады. Гүлсезім Әбдіжәлел, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.